Қайырлы күн қыздар. Бүгін біз мен мамамның рецептісімен блинчик пісіретін боламыз. Оған 3 жұмыртқа, 2 столовый ложка шекер, тұз, сосын пищевая сода. Бес жүз грамм жылы сүт аламыз да, оның бәрін бірден құймаймыз. 100 граммдайын құямыз. Сосын 200-220 грамм ұн саламыз. Әбден түйіршіктері болмас үшін әбден бұлғап аламыз. Венчик болса, венчикпен болғаныңыздар. Мен венчигім сынып қалып, сосын вилкамен бұлғап жатырмын. Жаймен сүт құйып болғаймыз. Қалған сүтті құйып тастаймыз. Әбден бұлғаймыз. Сосын 10-15 минутке демалуға қоямыз. Содан кейін пісіріп алуға болады блинчикті. Күтеміз 10-15 минут осылай қоямыз. Табамызды қатты қыздырып аламыз. Шамалы ғана капелька сұйық май құйып, жағып шығамыз. Табамызды көріп тұрсыздар, қалай қызып тұрғанын. Бу шығып жатыр.
қосамыз шамалы. Ханифа, сен қандай вареньемен жейсің? Клубника. Клубника? Я помню, менің бетім үстіла қышиды. Аллергия ма? Неден? Малинадан? Сен, Ханифа, абзал қандай? Малиновый. Малиновый? Малиновый.